Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге ауызашарға арнап дайындайтын осындай керемет, оңай дайындалатын, яғни галактикалардың рецептін көрсететін боламын. Ең алдыменен бізде үлкен кастрюлямызға суымызды құйып қайнатып аламыз, яғни қайнағаннан соң капустамыздың осылай ортасын алып тастап, яғни қатты жерін алып тастап, суға саламыз, 5-6 минутта аударып отырып қайнатамыз. Сол кезде барлық жапырақтары оңай алынатын болады. Келесі бізде осылай пияздарымызды қолменен тураған дұрыс, негізі осылай майдалап турап аламыз. Бұл тағам түрін ауызашарға дайындасаңыздар өте жеңіл, жақсы қорытылатын болады. Сол себепті қаласаңыздар сорпасыменен немесе осылай өзін қою етіп дайындауға да болады. Неге бізде пияздарымыздың барлығын және сәбізімізді күштен өткізіп барлығын дайындап алдым. Енді салмасын дайындайтын боламыз. Үйімізде кез келген тартылған етті салып отырып керегінше саласыздар. Яғни менде 2 түрлі галактика істедім. Сол себепті кішкене көбірек салдым. Яғни 800 граммдай салдым. Оның үстінен майдалап туралған пиязымызды саламыз. Және де оның үстінен алдын ала суда жуып, жібітіп алынған күрішімізді салатын боламыз. Күрішімізді міндетті түрде осылай алдын ала жуып дайындап алыңыздар. Суға яғни жібітіп, сосын тез пісетін болады. Енді оның үстінен керегінше тұзымызды, қара бұрышымызды салып, жақсылап қолымызбен араластырып аламыз. Каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеле кетіңіздер, және де жоғалтып алмас үшін қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Барлық видеоларым сіздерге SMS түрінде түсіп отыратын болады. Неке салмамызды дайындап алдық. Енді бізде орам жапырағымызға кірісеміз. Орам жапырақтың сыртқы бөліктері осылай үлкен болады. Сол себепті осылай екіге бөліп дайындаймыз, яғни ортасындағы қатты бөлігін кесіп алып тастайсыздар. Ол міндетті түрде сол кезде орам жапырақты, яғни ораған кезде оңай оралатын болады. Екіге бөліп, неке барлығын осылай дайындап аламыз. Ал ортаңғы бөліктері осылай кішілеу болғандықтан тек осы ортасында қатты жерін жұқартып жіберіп, осылай қолдана берсеңіздер болады. Видеоға мұқият қарап, дәл солай жасаңыздар. Неке дайындап алдық. Енді оның үстінен салмамызды салып отырып, яғни енді орам жапырақты осылай ораймыз. Шетін қайырып, орам жапырақ бізде ыстық суға алынғаннан соң, яғни жұмсақ болып, бұлай елгіш болып келеді. Сол себепті ешқандай уайымдамай осылай істесеңіздер болады. Егер де шықпай қалуы мүмкін деп уайымдайтын болсаңыздар, астынан тіс шұқығышпенен, яғни кішкене бүйтіп кіргізіп нетіп қойсаңыздар, ашылып кетпейтін болады. Дәл сол қалпы шығатын болады. Дәл осылай барлығын жасап шығамыз. Неке менде орам жапырақтан барлығын жасап болдым. Келесі менде осындай болгарскілеріміз бар. Соған салып дайындайтын боламын. Неке барлығын дайындап алдық. Енді сорпамыз дайындаймыз. Табамызға сұйық майымызды керегінше құямыз. Және де оның астын қатты қыздырып отырып, пиязымызды салып, пияздан бастап қуыратын боламыз. Пиязымыз жақсылап қуырылғаннан соң, сәбізімізді салып, екеуін кезектесіп жақсылап қуырышамыз. Каналымда ауызашарға арналған көптеген тағам түрлерін, оңай дайындалатын және тез қорытылатын керемет тағам түрлерін таба аласыздар.
міндетті түрде тіркеліп жаңағы видео бөлімін қарап шықсаңыздар болады. Көптеген салаттар және пісіріктер бар. Енді бізде келесі тұзымыз, паприка және менде әмбебап дәмдеуші саламыз. Барлығын жақсылап араластырып алатын боламыз. Кішкене укроп, петрушка турап салып жіберсеңіздер де болады. Енді менде өзім үйден дайындалған осындай қызанақпен болгар, яғни қызыл болгар бұрышынан жасалған осындай томатымызды салдым. Магазиннің томатын салсаңыздар да болады. Барлығын жақсылап араластырып жіберіп, үстінен молдау етіп су құямыз. Суымызды қайнатуға қоямыз және де астын орташа отқа қойыңыздар. Егерде қаласаңыздар, осы суын құйғаннан соң картопты майда бөліктерге бөліп отырып салсаңыздар да болады. Мен салған жоқпын. Мінекей, жақсы қайнап жатқан кезде осылай гаубицаларымыздың барлығын тізіп әдемілеп салып отыратын боламыз. Оларды салғаннан кейін отымыз басылып қалады. Сол себепті қатты отқа қойып отырып, бір қайнағаннан соң баяуға қойып, біраз, яғни 30-35 минуттай баяу отта қайнатасыздар. Сол кезде тамағымыз таза пісіп шығатын болады. Қырыққабаттың адам денсаулығына өте пайдасы көп. Сол себепті осы тағамды көбірек жасап тұруға тырысамын. Оңай және жеңіл. Барлығын салып болдық. Енді үстін жауып, қатты отта бір қайнатып аламыз. Қайнағаннан соң жай баяу отта қайнатып пісіріп алатын боламыз. Мінекей менде пісіп шықты. Қаласаңыздар, сұйық сорпасын құйып ішуге де болады. Немесе осылай гаубицадан өздерін ғана алып жесеңіздер болады. Дәмі өте керемет болып шыққан, іші барлығы таза піседі. Міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Назарларыңызға рахмет. Видеомды соңына дейін қарағандарыңыз үшін сіздерге үлкен алғысымды білдіремін. Қазақша контентті қолдап кеткендеріңіз үшін. Егер ұнаған болса, лайк басып комментарий бөліміне өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Гүлзей асханасы.